Барлықтарыңызға сәлем, достар! Сіздермен Айзек. Және, достар, бүгін мен сендерге қалай тегін алмаз алуды көрсететін боламын. Оны көбісі білетін шығар деп ойлаймын. Егер білмейтіндер болса, осы видеоны до конца көріңдер. Ал ендеше видеоға қарай кеттік. Достар, жақында мега конкурс болады 1000 подписчикке орай, так что тез тез тіркеліп тастайық. Конкурста күшті сыйлықтар мен еще көп орындар болады. Ал ендеше видеоға қарай кеттік, go! Really think you should. Oh, oh, oh. Кристалдарды бірінші алу үшін ең алдымен біз Гуглға кіреміз немесе Safari, иә, сосын supercell.com деп, ой, supercell точка, Supercell Store деп жазамыз. Міне, осылай жазамыз, Supercell Store деп. Және өзіңнің аккаунтыңа кіру үшін сен учетный запись қа тіркелген почтаны жазу керексің және сол почтаға келген кодты жазып, сен өзіңнің аккаунтыңа кіре аласың. Міне, мен қазір өзімнің почтамды жазып жатырмын. Міне, өзім почтамды жаздым. Енді қазір менен үш алты цифрды сұрап тұр. Сол алты цифрды қазір почтаға, яғни Gmailға кіріп, сол сандарды жазатын боламын. Міне, кодты жазып жатырмын. Енді қазір аккаунтыма кіретін боламын. Болды, аккаунтыма кірдім. Енді кристалды алу үшін бірінші Brawl Stars дегенді басамыз. Сосын, міне, «Бонусный путь» деген болады, яғни сол жерден саған тегін 20 кристалл береді және әрбір ай сайын 10 кристалдан беріп тұрады тегін. Және осы жерде немесе донат салып, очко жинауға болады. Міне, қараңыздар, ең көп очко жинасаң, гиперзарядный стардроп береді. Осы квесттарды орындап, сендер тегін стардроп ала аласыңдар. Қазір мен сіздерге кіріп көрсетемін. Міне, 10 кристалл және стардроп және тағы 10 кристалл беріп жатыр. Осылай айына тегін 10 кристалдан беріп тұрады. Егер видео ұнаса, лайк басып, достарыңа таратып, тіркеліп кетіңдер. Жақында, скоро мега конкурс болады 1000 подписчикке орай. Тезірек жеткізіп тастайық. Сол үшін давайте, күшті приздар болады мега конкурста, короче.